Ассалаумағалейкум, армысыздар қазақ елі. Бізден осы сыр бойында, сыр елінде осы Қорқыт Ата ордасы ашылып, осы Астанадан Нұрғиса ағамыз келіп, осы ордамызды ашып беріп жатыр. Алла тағалам сауаптан жазсын. Нұрғисаға енді өзіңізге бір сұрағымыз болып тұр. Осы тақуалық жайында не айтасыз? Осы халыққа осы тақуалық жайында бір жақсылап түсіндіріп кетсеңіз. Ассалаумағалейкум, қазақ жұрты, сыр елі. Енді мынау Алла сәтін салып, жаратқан ием осы қасиетті сыр еліне келіп, осы Қорқыт бабаның біздің ордасын ашып жатыр. Алла қадам құтты болсын, халыққа жайлығы осы қасиетті ордамыздан олар өздерінің керек рухани жанға білімін алып, рухани осы тазалығын алып, бойына күш қуатын алып, Алла нәсіп етсін. Біздің енді айтатынымыз мынау ең бастысы тақуалық дейді. Тақуалық деген біздің кешеге өмірден өткен ата бабаларымыз, ана әжелеріміздің ұстанған Аллаға деген сондай өзінің махаббатын білдіріп, Аллаға деген бойұсынып, Алла тағаладың жаратушы иеміздің әрбіріне Құранда айтқан, Құранда мынау Аллаға Алла тағала пайғамбарымыз арқылы бізге жеткізген осы хадистер арқылы көптеген ұлағатты сөздер, құдіретті Алланың соның бәрін орындаған біздің бабаларымыздың жаңағы өмірі, салты, дәстүрі. Соларды біз енді қазіргі жағдайда соған біз жалғанып, сол кісілердің ұстаған тақуалығымызды игеруіміз керек. Сол мәселені қозғаса қазір сөз жасап отырмық. Енді бұл жерде айтатын бір жағдай былай болады. Енді бір бастап өтейін. Пайғамбарымыз Хазіреті Мұхаммед Мұстафа бұл кісі айтқан бір сахаба келіп, мен енді Құранды оқиын, тексеріңіз дейді. Сонда Құранды оқиды екен кісі. Бірақ енді қараса ол да араб тайпасынан, бірақ басқа рудан, басқа жерден келіп тұрғаннан кейін тілі өзгеше болады. Бұл пайғамбардың тіліне келмейді екен, ол жерліктің. Сонда екінші сахаба келіп, burada дұрыс оқымады Құранның аяттарын, негізі Мұхаммед пайғамбар айтқан екен. Олай айтпа деп. Бұның өзінің жаңағы тілі бар, өзінің үні бар. Сондықтан да әркім өз тілінде оқыған дұрыс Құранды деп. Сол сияқты Алла тағала бізге де Құдайдың жаңағы шексіздігі, махаббаты шексіз дейді. Құдайдың біздің бәрімізге жаңағы Құранды аударып берді. Соның бірі біздің қасиетті Құран, Халифа Алтай атамыздың Құраны. Осы біз қазақша оқып жатырмыз. Міне мысалы мен арабша оқымаймын, мен қазақша оқимын. Өйткені арабша біз енді жаңа айтады ғой, оны біз тек намаз оқығанда пайдалануға болады. Арабша оқыған кезде араб Құран бақшасақ, сондай кезде мысалы арабша оқуға болады. Ал негізінде айтуға болады сөйлеуге. Ал негізінде мынаны қазақшасын оқыған дұрыс. Қазақша жақсы түсіне аласың. Өйткені біз қанша адам қазір көбісі арабша оқиды да, бірақ қазақша түсінігін білмейді дұрыс. Қой. Өйткені сен қанша арабша оқымай, сен арабша ойламайсың, қазақша ойлайсың. Өйткені қазақша біздің Халифа Алтайымыз нықтап жақсы жазып кеткен. Осы Халифа атамыздың Құранын аударған Құранын оқу керек. Әрбір қазақ. Сонда бұның бір емес 10 рет, 20 рет, 30 рет оқыған, одан көп оқыған жақсы абзал. Өйткені әр оқыған сайын бойыңа күш қуат еніп, бойың тазарып, жаның қуаттанып, мына ішіндегі оқыған сайын түсінігің молына жете бастайсың. Міне соны бүгін айтып отырмын енді. Мысалы тақуалық киімдігіне қазір бұл тақуалық киім бұзылғанына былай айтсақ бір ғасырдан асып кетті. Бір ғасырдан асып кетті тақуалық. Қазақтың тақуалық киімінің бұзылғанда бір ғасырдан асып кетті. Өйткені оны айтатын себебіміз кім айтқан? Шәкәрім атамыз. Сол Шәкәрім атамыздың өзі бір ғасыр болды ғой туылғанына. Даже одан көп кетті. Шәкәрім атамыздың осы тақуалық айтқан. Өйткені бұл Шәкәрім атамыз айтады, сол заманда ол кісі өлең жазған, сонда айтады, жаңағы мынау ойын думанға қызығып, сәкәгүлдер көбейді деп. Сосын жаңағы әдемі киініп, жаңағы мұрт сақалын сипап, сондай керемет, ер адамның өзі сондай жаңағы маңғазданып, сондай әдемілікке құштар болды деп сол кезде айтқан екен. Сонда қарап отырсаң, сол кезде бұзылған екен. Өйткені Европаның киінбейді дейді ғой, Шәкәрім айтады, олар солай басталды дейді. Енді қазір қарасаңыз, ол киім түгел қазір бәрі шешіп тұрады халық. Өйткені бұның айтатын себебім мына жерде Ақырат сүресінде жазылған, мысалы Ақырат сүресінде Құранда жазылған, осы жерде осындай аяттар бар, қарасаңыздар. Бұны мен қазақшасын неге оқытып отырмын? Өйткені былай айтады, ей адам баласы, ұятты жерлеріне жабу үшін киім және сәндік бұйым түсірдік дейді. Сонда біз ұятты жер жабу үшін бізге киім берді Алла тағала. Әйелдерге сәндік
бұйымдар беріп қосып оларға жаңағы күміс сияқты басқа да алқа тағады әйелдер, сырға тағады, білезік тағады, соның бәрін келтіріп тұр Алла тағала. Енді негізінде тақуалық киім жақсы дейді. Солар Алланың белгілерін әрине түсінесіңдер дейді. Тақуалық киім жақсы деген сөздің мәселесін айтып кетейін. Тақуалық киім қазіргі жағдайда біздің мынау қазақ халқы қарап отырсаңыздар, көбісі мынау көріп жүрмін, әйел адамдар намаз оқыған кезде киінеді, толық киінеді. Сосын намаз оқып болғаннан кейін бәрі шешеді, шалбар киеді, басына жаулығын жаңа жартылай тағады, мойындарын ашып тастайды. Міне, бұл адам тақуаға жатпайды. Тақуалық ұстанған адам ол жаңағыдай ұзын көйлек киді ма, оны ешқашан да шешпеу керек көйлекті. Ол түзде болсын, үйде болсын, оны қалыптастыру керек. Біріншіден, екіншіден мойынды ашып жүрмейді әйел адам, және де мына білектерін ашпайды. Балтырлар аяқтар көрінбейді. Міне, сондықтан да ол анау тақуалық деген толық ұстау үшін мәс тігеді аяққа. Басына жаңа 2-3 жаулық тағады, сосын мойнын бәрі толық жабылады. Айтқанда қымтанады жақсы киіну керек. Өйткені әурет жерде көрінбеу керек әйел адамның. Міне сонда барып сенің жаңағы намазың толықтанады. Өйткені мынау адам баласы көбінесе айтады, жаңағы біздің жаңағы Хазіреті Қожа Есетамыз айтады, сендердің дейді, жалаң бастарың дейді, намаздардан ғапыл болады дейді. Өйткені сен енді намаз оқығанда киініп, былай шешіп тастасаң, сен айтқанда егізушілік бұл. Егізушілікке жатады. Сонда біздің пайғамбар сол айтып кеткен. Ер адамдарға соны айтқан. Ер адамдардың өзі қазір қарап отырсақ, шортимен жүреді. Ер адамдар шортимен. Үлкен 60-тағы кісілер шортимен жүр. Не деген масқара, не деген арсыздық. Арсыздық. Біздің қай атамыз шортимен жүрді кезінде. Олардың аяғында кәдімгідей құрым етіктер болатын. Олардың жаңағы басында бас киімдері болатын. Тақия, үйде отырған өзі тақия киіп отыратын. Талай көрдік үлкен қарт кісілерді. Олар тақиядан бөлек басы өзі жаңағы далбай деген қалпақтар болды. Үлкен солар киіп отыратын қымтанып. Үстінде ондай үйдің ішінде өзінде 4-5 киім киіп отыратын ішінде. Қабат киініп. Неге? Өйткені бұл бойының өрісін сақтайды. Өзінің арын сақтайды. Өзінің адалдығын сақтайды. Адамға деген сондай мынау Құдай берген сондай ар ұятты, соны сақтаған адам ғана өзінің Алланың құлымын деп сезінеді. Ертең Құдайдың алдына барғанда ұялмайсың. Алланың алдына барғанда ертең адам баласы осы шешініп ұстап, не болса соны істеп, осы бірде барғаннан кейін қиямет олар өкінеді осы үшін. Сондықтан мұны айтатын себебім, мына жерде мұнда аяттың жалғастырып кетейін. Тақуалық деген енді адамдар толық киінген адам тақуалықты. Біздің әжелеріміз киді ғой, кимешек киді, мойын бәрі жабық, білезік тақты, күміс, соның бәрін мәссісін киді. Сонымен толық тақуалық осы. Тақуалық деп соны айтады. Аналар айтқанда тақуалық жатпайды ол. Және тақуалықтар олар жәннатқа бірінші кіретіндер деген. Міне, олар жәннатта. Екіншісінде не? Әй адам баласы, шайтан ата-аналарының ұятты жерлерін көрсету үшін киімдеріңді шешіп, жәннаттан шығарған сияқты сендерді сұмдық жасамасын дейді. Өйткені ол және оның сыбайластары сендер оларды көрмеген жерден көрді. Шайтандардың иманын келтірмегендер дос қылдық дейді. Көрдің бе? Бұл жерде айтып отқан қарасаңыздар, бұл жерде енді шайтан малғын біздің адам атамен Хауадан шығады ғой жәннаттан. Сол жақты ата-анаға қастандық істегенде сендерде қастандық жасамасын деп дейді. Соны бұл жерде не айтып отыр бұл жерде? Бұл жерде айтып отқан жаңа сипатқа келтіріп отқаны бұл жерде біз істеген амалдарымызды осыған келтіріп отыр. Өйткені шайтанның достары да кімді айтады? Шайтанның достары деп айтады, мысалы біз киініп жүрсек, біз осы қазақи дәстүрді ұстап жүрсек, бірақ кейбіреулер бар, жаңағы Құдайға сенбейтіндер бар. Қазір бар арамыз Құдайға. Және де сені мазақ күле түсірсін. Және де сөз тасиды. Сені біреу айтады. Не, шайтанның достары солай да сыбайластар. Ал сол үшін жаңағыдай шайтанның досы болғысы келмейтін адам өзін әйелдің болса жаулығын киіп, мойнын жауып, аяғынан мәс тағып, жаңағы күмістен сырға алқа, жаңағы білезік тағып сақтану керек. Сонда ол адами қасиет дәрежеде мысалға. Өйткені тақуалық деген айтып кетейін, сырын ашып. Бұл жерде мысалы әйел адамды алайық, бір әйел адамды алайық. Ол бір үйдің анасы, оның ері бар, оның қанша баласы бар. Олар тамақ істейді, ас дәрілейді, дұрыс па? Адам тамақ дайындаған әйел адамның алақанынан нұр тамып тұру керек. Ақ қуат шықты керек бойынан. Таза болу әйел. Ол әйел басындағы жаңағы орамалы, жаулығы болу керек, екі қабат, мойны жабылу керек,
қолында күміс білезік бір толық дәреті болу керек, аяғында мәсі болу керек. Міне мәсі адамның аяғының мәсіғін сақтайды, дәретін сақтайды. Мәсі болмаса жаңағы нәскимен жүр, шұлықпен жүрсің, бәрібір сол аяғындағы дәретін жоқ сен. Мәсі кию керек. Сонда ол толық дәрет алып мәсі кисе, мысалы мен айтатын себебім енді кейбіреулер жұмыс істейді ғой, мәсімен жүргізбейтін жерлер бар. Оларға айтатын, онда тұрған ештеңе жоқ, жарайды, сен үйдегі келдің, бірақ толық дәрет ал да мәсіңді киіп ал аяғыңа, сосын тамақ дайында, басың жауып, мойның жауып. Енді келе біздің жүйеде тұрсылар ғой, жүйе басына келген, ол айтқанда хайуани адамдар отыр ғой жүйе басында келген, жаңағы тойымсыз, нәпсіге тойымсыздар, солар бұзып отыр біздің халқымызды, келтірмеді осы бір жақсы жүйеге. Сондықтан да осыны айтатын себебім осында ұқыптылық таныту. Өйткені адам баласы қазір көбісі ауырады. Неге ауырады? Мысалы, мынау табан, айтқанда алақан мен табанда терісшілік сипат бар. Өйткені қарасаңыз адам бүкіл денесінен түк шығады, бірақ алақан мен табанға түк шықпайды шынында. Сондықтан да айтатын себебім бұл жерде мынау адамның қолында табанда нұр қуат болады. Егер де адам баласы жаңағы мәсіге таза жерде жүрсе, адам қара қуат жаспайды жаңағы нәрсе. Ал енді кей адамдар бар, кірдің суын болады, күлдің суын болады, түнімен ресторандар жүреді, кафелер жүреді, ойнайды, күледі, неше түрлі ішеді, жейді, сосын келеді олар қараланады. Олар кейін солар айтады, ауырдық дейді. Неге ауырады? Өйткені бізде қазақта мындай сөз бар. Жаңағы ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Ауырмайтын жол осы. Сенің Құранға бағыну керек. Құдайға бағыну керек. Сен осы киім кезде сен Құдайға бағынасың. Сен Құдайдың құлысың. Нағыз Құдайдың құлы боласың. Сондықтан да айтатын жаңағыдай мысалы кірдің суын бассаң, күлді бассаң, жын-жыбыр ғой енді дәретханаға жаңағыдай кірсе жалаң аяқ. Я болса жаңағыдай той томалақ қалған кезде жалаң аяқ жүрсең, қанша адамның иісі, сасық иісі, қанша адамның ауруы бар. Кей адамдар тіпті тәні сасық болады, солардың жаман жерлерін басып, сен аяқтың табан арқылы ішке енеді. Мынау адамдардың тамырлары байланады, ішқұрыс, өкпе, бауыр, жаңға қуық, соның бәрі бүйректер жұмыс істемей қалады. Соның бәрі неге? Өйткені сол жаманның бәрі жинала адам шамалы уақыт келгеннен кейін ол ауыра бастайды. Міне, көреді мәселе қай жерде. Сондықтан да бұл жерде айтатын тағы бір үлкен мәселе, мынау орыс халқында варикоз деген ауру болды, тамыр байланады. Өйткені қазір қазақтарда бар осы варикоз. Неге? Ана өйткені ол бері қарай көшті. Сол аурудың бәрі біздің қазақтарға таза жүрмейтін болды. Сондықтан да енді мына аруахи, рухтар әлемін айтсақ, біздің бабаларымыз кешеге дейін бізге қуат беріп келді, тылсымнан қуат беріп келді, біз тазартып келді, қолдап келді, бірақ енді қазір күш жетпей қалды. Күннен күнге жаңағы жеркеніш нәрселер көбейіп жатыр, жаман нәрселер. Олар қара қуат, жын беруге қуат беріп жатыр. Соның бәрі қазір аруақтың тылсымда күш қуатын қорғап қойып, өзін шайтани адамдарды қорғап жатыр. Енді айтайын деген жерде жаңға осындай ауырмас үшін аяқ мәсі киіңіздер. Ер азаматта, әйел кісіде, анасыздар, өйткені сіздер үйдің тамақтың әзірлігіңізде сіздер балаға, болашақ өсіп жатқан жас бүлдіршіндерге сондай қуат қосыласыздар. Өйткені ертең сіздер бәрі бұл өмірде мәңгілік өмір сүрмейсіздер, сіздер оден өтесіздер, оден өткеннен кейін алдан ұрғанда Алла Тағала балаңыздың, еріңіздің хақсын әйел адам сұрайды екен. Сен әйел адам бол, ана бол, жаңағы біреудің жары бол, сен қандай қызмет атқардың деп. Сонда ол әйелдің сұрайтыны, сен дәрет алдың ба, сен бісміллә айттың ба, тамақ істедің ба, бісміллә рахман рахим деп. Сен жаңағыдай тақуа киім кидің ба деп сұрайды екен. Бұл киімдер болмаса, ол киімді кимеген әйел Алланың алдында ұятты болып, ол соның жазасын өтейді. Енді бұл жерде және де ол әйелдің бойында мысалы әр адаммен қарым-қатынас жасай дұрыс па, көшеттерге, базарға барғанда сол жинаған қара қуаттың бәрін тамақ арқылы өзінің баласына және еркегіне береді. Оларда ауру болады. Сонда айтқанда бұл зат алмасу деген сияқты ғой мәселесі, зат алмасу процесі жүреді. Өйткені мен айтатын адамның алақанының таза болу керек. Мысалы кез келген нәрсе ұстамау керек. Тіпті бір жерде жұмыс істеп жатқан өзінде бір жамандасып болса, оны күрекпен алып тастап, я болса қолыңа қолға киіп күрек ұстап, сондай мәселені нық өзіңді сақтай білу керек, қолыңды алақан екені Алла Тағала сол бізге осының бәрі не үшін үйретті салттар. Бұның бәрі Құранда жазылған. Сендер өздеріңді сақтаңдар, абай болыңдар деп. Енді бұл жерде айтатын себебім
мұнда жаңға айтып жатық қой енді көп нәрсе осы аналарымызға байланысты әйел заттарына ол кісілерге жаңа мысалы көбісі қазір ресторанға барады жаңағыдай аромас ішеді кафеге барады өйткені ол жерде қарап отырсаңыздар бәрі жаламас бәрі жаңағы ыржың күлкі бір жеңіл тұрмыс тіршілік бар. Бұл ана жерде не ішіп жатыр, не жеп жатыр, оның ешқайсысы көңіл болып жоқ. Бұны мен айтатын себебім ертеректе бір дәруіш болған, үлкен ғұлама дәруіш болған. Бұл кісі патша шақырады екен. Патша шақырады екен да бұл кісіге айтады екен, сен дейді қонаққа келді. Сонда қонақ келеді патша, жаңағы дәруіш. Патша отырады, дәруіш мына жерде патшаның қасындағы уәзірлер отырады. Жаңағы қазысы болса басқасы бар, билері бар. Сосын жаңағы патша айтады екен, басында қалпақ, не қалпақ деп. Соны киіп көруге бола ма дейді ғой енді. Сен осында ғұлама данышпансың. Сонда дәруіш айтады патшаға, жоқ сен оны кие алмайсың. Неге кие алмаймын? Сен көтере алмайсың деп сынағын. Күліп жүр патша, бір қалпағыңды қимай өтсін маған деп. Жоқ, мен сізге қимаймын, беремін, бірақ сіз қазір қиналып қаласыз дейді ғой. Жарайды, онда көтіп басына қалпағын киген деген дәруіштен алып патша. Сонда ана киген кезде дәруіш қалпағы дейді, патшаның көзі ашылды дейді. Химет көзі ашылды дейді. Химет көзі ашылған кезде ана отырған адамдардың түрлері, біреуі түлкі, біреуі жаңағы шошқа, біреуі басқа хайуан сөйтіп әртүрлі болып, енді дәруіш қараса, дәруіш түрі сол қалпында тұр екен. Енді ішіп жатқан тамақтарын қараса, кілем құрт бақа шаян дейді жаңағы. Аналар асап жеп жатыр дейді соны. Оны шыңғырып жіберді жаңағы. Патша айқайлап жүрген кезде дәруіш қалпақты жұлып алыпты. Сонда патша астафиралла деп орнынан тұрып кеткен деген қорқып. Сонда айтқан екен дәруішке, енді түсіндім мен, дәруіш не екенін, дәруіш жол деп. Сонда бар жаңағы патша сол күннен бастап дәруішті жаңағы тағуға тастаған екен. Сонда бұл жерде мәселе мысалы айтатын себебім бұның бәрі Құранда жазылған, қазақша Құран оқып отырған, сондықтан мен халыққа қазақша бәрі түседі ғой, қазақ тілі, қазақша оқыңыздар. Сонда бұл аят бар мындай. Тамақ туралы аят бар бұның ішінде, ас туралы. Сендер деген Құран ішінде тамақ бәрін отырып бірге ішулерге де болады, және де жеке ішулерге де болады. Оған ешқандай оқасы жоқ деген. Сонда қарап оның ешқандай зиян жоқ деген. Сонда тақуаларға айтады. Өйткені біздер мысалы халықтың бірге іше алмаймыз. Ол ақиқат олардың жаңағыдай біз сияқты жаңағы тақуалы ұстауы жоқ. Қаншама біз сынақтан өттік, ашықтық, мысалы орысты қаншама іштегі жамандықтың бойдағы тәндегі сасықтың бәрін шығардық, қабыштан өттік. Осының Құранның өзін пәле-беректі оқыдық. соның бәрі қуат біз жинадық, біз тазалап жаттық. Енді ана адамдар қасына тамақ ішіп біз уланып қаламыз. Олардың бойында қара қуаттан, олардың қолдары таза емес, бойлары таза емес. Сондықтан бұл жерде айтатын себеп, мынау амандасқан кезде біздің қазақтың ескілікті амандық салт дәстүрінде ассалаумағалейкум деп көкірегіне қол қойып, ол иіліп сәлем берген бір-біріне. Ассалаумағалейкум. Ешқашан қол беріп амандасқан, өйткені адамның қолында қара қуат бар. Әр адамның бойында өзінің дерті, ауру, сырқау бар. Соның бәрі араласып, бір-біріне жұғыспасын дегендей, қазақ осы тағуалықты ұстаған. Сондықтан да көкірегіне қол қойып бір-біріне амандасқан. Енді қазіргі жағдайда ешкім дәрет алмайды. Ол бәрі ауру, қалай болса сөйлейді жаман сөз. Құдай біледі қайда барып жүрген олар, ешкімде соның қолында қара қуатты бір-біріне жұғып, бір-біріне жаңа зат алмасып, айтқанда былығып жатыр бәрі. Сондықтан бұл жерде айтатын себеп, бізден тақуалықты толық ұстау үшін кафе ресторандардан тамақ ішпеу керек халық енді. Өйткені тоқтату керек бұны. Мен айтатын бұрын ертеректе Құдай ас берсе, я той томалақ болса, әркім өзінің отбасына болатын. Өйткені той томалақ ресторанда қазір береді. Мысалы, сіз өзіңіз той томалақ жасаған кезде қалтаңыздан нәпақа шығарасыз, дұрыс па? Өзіңіз қанша ақша жұмсайсыз, ет сатып аласыз, тамақ сатып аласыз, оны ресторанға барасыз. Сонда сіздің берекеңіз қайда барып тұр? Ол ресторанның бастығына барып тұр берекең. Жын-жыбырға, қара күшке беріп тұрсыз тамағыңызды. Ал бұл жерде өзіңіз отбасыңыз жасаңыз, жаңағы малыңыз сойып, бісміллә деп, Құранды оқып, жаңағы Құдайға жасайтын салатын малды жақсылап, тақуалықты сойсаңыз, оны халыққа дұрыстап тамақтандырып берсеңіз, бұл жерде отбасына Құран оқыса, сіздің несібеңіз, берекеңіз өзіңіз отбасыңызға қалады.
той жасасаңыз да құдай ас берсе соны істеу керек. Құдай ас берген кезде өзіңіздің аруағыңыз кіреді отбасыңызға. Ал енді ресторан кафе жасайсыздар, ол жерге барып кеше арақ ішті, кеше неше нәрселер болып келген аруақ кіре алмайды ресторанға. Берген асыңыз босқа кетеді құдай асы. Сондықтан осыны дұрыстап түсіну керек халық. Сіздің отбасыңыз өзіңіздің құт мешітіңіз деген. Осыны қазір келтіріп айтып отырмық қой енді. Тағы да айтатын жағдай, мына жерде айтып кетейін. Мынандай сүре бар. Әй адам баласы, шүбәсіз сендер бір ер, бір әйелден адам ауқуада жатыр. Сондай-ақ бір-бірінде танулар үшін сендер ұлттар, рулар қылдық. Шынында Алланың қасты ең ардақтыларын тақуаларын шәксіз. Алла толық білуші, әр нәрсені қабір алушы дейді. Көрдіңіздер ме? Рудан, сендер ұлттан жарақты тұр. Ұлттан, рулардан. Енді қазақта қазақ ұлты әрқайсының 300-дің өзінің рулары бар. Көрдіңіздер ме? Сонда біздің тегіміз таным үшін жаратып тұр Алла Тағала. Арада тұрмыз жаратып Алла Тағала соны. Сондықтан да ендігі мынау болашақта біздің өсіп жатқан жеткіншектер әрқайсы өзінің шыққан тегін, жет атасын бәрін білу керек. Жет атасын. Біз әкемі, әке жет атасын, нағашы жұртын бәрін жазып, қағазға қалдырып отыру керек. Ана бала соны үйрету керек. Құран бақыштап үйрету керек бала күнін. Онан бақыштап отыр балам, ата бабама, нағашы жұртын адам. Кейін үйленіп жарыс жүргеннен кейін қайын жұрты қосылады. Үш жұрттың жеті аруақ қосылады, 20 аруақ. Сол оған қуат береді тылсымнан. Осыны мына жастарға, балаларға үйретіп жүру керек. Қазір оған ешкім үйретіп отыр жоқ. Қазіргі адамның былай айтқанда ең басты мақсаты көп ақша тапсам, жақсы үйде тұрсам, қарым тойса, көп ұйықтасам, аз жұмыс істесем деген мәселе. Көп қыдырсам. Міне, басқа ешқандай жоқ. Ол хайуандық дәрежеге түсіп кеткен адамдар. Бір-біріне көмектесу деген жоқ. Ал бұл жерде ондай керегі жоқ. Бұл жерде адам өз нәпсін тәрбиелеу керек. Ораза ашық. Сонда сенде мысалы бір қаражат болса, қастағы адамға көмектес. Жетім жесірге, баласы көп адамдарға. Сонда мейірім, шапағат орнайды ел арасында. Ауызбіршілік болады. Ел көктеп көгереді халық деген. Осы мәселені қазір алға қойып отыр қазір біздің жағдайда. Мен бұл жерде айтатын тағы бір мәселе. Сол мынау халықтың арасындағы дүрдараз, бір-біріне деген кекшілдік, бір-біріне деген жаңағы сондай жаңағы арам пиғылдар көп пайда болған. Бұл мәселе неге? Өйткені адам баласы мынау арам ас ішкеннен кейін, ана жерге мына жерге барғаннан кейін, неше түрлі жаңағы жаман сөз айтады, дұрыс киінбегеннен кейін, сол жаманның нәрсенің бәрі жаңағы жалаңбас шалаяқ жүргендерге бойына қара қотып кіреді, аспен кіреді. Содан адам бәрі сол жаман адам бойына жиналғаннан кейін адамның көңіл күйі бұзылады, адамның мінезі бұзылады. Осының бәрі бұзылғаннан кейін адам ашушаң болады. Сосын оның мейірім бітіп адам бойына, мейірім бітіп адам бойына қатыгездік орын алады, жүрек қарайғаннан кейін. Сол мәселені мен халық айтып жатқан жерім, осыны енді біз қазір таза ас ішуге үйрену керек. Үйде, әйелде, еркекте таза, әке-шешесінде балаларға таза тамақ дәрет алып, жақсы уағыз насихат етіп, ескілікті мысалы шыр термелерді тыңдатып, осы мәселені қолға алса, қазақ қайда барады? Қазақ түзеледі. Біз түзелеміз, халық түзеледі. Сонда барып иманның не екенін Алла Тағала бізге көзіміз көгеріп ашып береді, иман не екенін көрсетеді. Иман деген адамның жақсы істерден, жақсы амалдардан пайда болатын нәрсе. Адамдарда ондай пайда болу үшін адам бірінші өзі дұрыс болу керек. Мысалы, әр адам өзін дұрыс киініп, мысалы, мен дұрыс киінейін деп, мысалы, мәсін дейін, үстіне жаңағы киінетін жақсылап киіп, бас киім қыс жазда жалаңаш жүрмеу керек, ер адам өзі. Сосын барып дәретін толық алып, жаңағы бәрін киіп алғаннан кейін жұмысқа барып, үйге келгенде дәретін алып. Мысалы, жұмысқа барсаң, аяғыңда мәсің болса, аяғыңды шешіп жатпайсың. Сыртынан сумен тарта саласың, мәсі тазағын. Сол болды. Жаңағы беті қолды аяғын жудың, бардың бәрі жұмысын істей бер. Бір 2-3 минут кетіп уақыт кетеді. Сол сияқты үйге келгенде тазаланып, сосын жаңағы бала шағаны үйрет. Әйелің де сондай. Барсын, енді кей кезде әйелдер болады жаңағыдай, осындай жаңағы мүмкіндік қазір жоқ қой көп жерлерде, өйткені жаңағы дәрет алуға, я болса дұрыс киім, тақуалық киім кигіздірмейтін жерлер бар. Ол жерде амал жоқ. Барынша киін жабыл, бір келгеннен кейін толық киініп алып, дәретіңді алып, тамақ істеп бір бісміллә айтып. Бірақ қолының жаңағы білезік тақса, күміс білезік, құлағына сырға күмілізік, сондай білезіктер, күмісті пайдаланса, оны ешкім жағын шешті айтпайды ғой, дұрыс па? Өзінде құзырындаған нәрсе. Соны ылғи тағу керек күмісті. Міне, ол заңға қуат болады.
енді бір мәселе айтайын, жаңа ұлы сөздің ұлы ұяттығы жоқ дейді. Мен жаңа дәрет туралы айтып жатырмын. Енді дәретті бұл жерде ең басты мәселе адамның бойында 80%, 70-80-85% су болады. Мынау ет пен терінің арасында жүріп отырады, су айналып, ол циркуляция. Басқа барып аяққа, қолға бүкіл денеге айналып отырады су. Енді жаңағы дәрет жоқ адамдар тамақ істеп, олардың тамақ ішкен адамдар қалай уланады? Мысалы, ол дәретханаға барады, ол дәретке, үлкен дәретке, ол жерге барады да, ол дұрыс жуынбайды, дәрет алмайды, сумен қалай болса жуынады, келеді да, бет қолын жуады да, тамақ істей береді. Енді ол анау нәжіс, астындағы нәжісі, ол теріге жабысып тұрғаннан кейін, ол теріге сініп, ол терідегі іштегі суға түседі. Адам бойына жаңа суға түсіп, су арқылы ол сініп суға күнде сінгеннен кейін, ол адам бойына су бұзылады. Міне көрдің бе? Ол су бұзылғаннан кейін бүкіл циркуляция айналады. Міне басқа аяққа барады. Сол сасық иіс нәжісі айналып қолға барады, алақанға барады. Алақанға барған адам тамақ істей ме? Тамақ істейді. Тамақ істеген бүгін сонда бүкіл нәжісі тамақ келеді. Сасық иісі. Оны біреу жейді. Сонда қарап отырсаңыздар, біз біреу боғын жеп жатырмыз. Сен біреу боғын жеп жатсың. Сондықтан да осы мәселе туындап, осыны қолға алу керек. Әр әйел адам, анамын, мен анамын, мен сондай керемет жаңағы тазалық сақтаймын деген аналарға бұл уағыз өсиет. Соны сақтаңыздар. Сіз еріңіз жақсы көрсеңіз, бала шағаңызда туған туыстарыңыз жақсы көрсеңіз, халық жақсы көрсең, өзің таза дәрет алып үйрен, таза дәрет алып үйрен. Сонда сен адамсың. Ал оны істемесең, сен шайтансың. Міне, басқа ешкім емессің. Сен шайтани бейне жүрген адамсың. Адам болу үшін Абай атамыз айтады, сен бұл өмірге не келдің дейді? Адам болу үшін келдің дейді. Сондықтан сондай адами жаңа дәрежеге, табылған дәрежеге жетейік. Алла қабыл етсін, дұға тілеймін. Көп рахмет баршаңызға.